Алматылық бір топ ардагер скандинавиялық жаяу жүруден 4 шақырымды бағындырды. Салауатты өмір салтын ұстанған зейнеткерлер бұл шара тәуелсіздіктің 30 жылдығына тарту деп отыр. Мамандардың айтуынша, скандинавиялық жүрістің омыртқаға пайдалы әсері бар. Адамның дене бітімін жақсартып, бойыңды түзу, жинақы ұстауға септігін тигізеді. Жүрек қан тамырларының жұмысы дұрыстала. Осыны ескерген зейнеткерлер аптасына 3 мәрте бас қосуды әдетке айналдырды. Сүйікті іспен айналысу елдегі тыныштық пен тәуелсіздіктің арқасы. Дейді сайысқа қатысушылар. Егемендік алғандан артық не керек бізге? Балалар өсіп, бәрі өзінің елінде өссе, жақсы өссе, білімді болса, алға ұмтылса, одан не керек? Мен қазір 81-ге кеттім. Жүрмесем, как отырып қаласың. Сондықтан ол жүру деген жезін.